Талдықорғанда жекпе-жектен Азия чемпионаты басталды. Бұл жарыс жастар мен ерлер арасында ұйымдастырылып отыр. Құрлықтық бәсекеге 100-ден аса спортшы қатысып жатыр. Азия чемпионатына Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Ауғанстан мен еліміздің кілең мықтылары жиналды. Спортшылар бұл жарыста барын салып өнер көрсетпек. Өйткені жеңімпаздар халықаралық дәрежедегі спорт шебері атанып қана қоймай, әлем біріншілігіне жолдама алады. Құрлықтық бәсекенің бас жүлдесінен үміткерлердің бірі Айбол Ахметов. Ел біріншілігінің 3 мәрте жүлдегері жеңіс тұғырынан көрінсем дейді. 60 келіде өзім төбелесем, мен жекпе-жек спортын өте жақсы көремін. Мен енді басында самбо күресінен бастағам, енді қазір жекпе-жектен шығып жүрмін. Жекпе-жек спорты өте қатты маған ұнайды. Жекпе-жек өнерінде боксшылардай ұрып, балуандар сияқты күресіп, каратешілердей тебуге болады. Сондықтан да жекпе-жекпен шұғылданушылар осы спорт түрлерін жетік меңгеруі керек. Спорт үшін жан-жақты бәрін қолданып төбелесу керек. Бұл жүректі де білекті жігіттер төбелесетін спорт деп санаймын өзінің негізінде. Күресті де білу керек, бәрін жан-жақты білу керек. Бокс, кикбокс, жаңағы самбо, болевой, бәрін білу керек. Чемпионат бағдарламасына жастар мен ерлер өзара екі топқа бөлініп, бес салмақ бойынша мықтыларын анықтайтын болады. Бұл жарысқа Өзбекстан мен Қырғыз елі бірінші нөмірлі спортшыларын үкіліп қосыпты. Сондықтан да мамандар оларды бас жүлдеге үміткер деп атап отыр. Дегенмен Қазақстан жағынан Алматы облысының жігіттері де намысты қолдан бермеспіз дейді. Алматы облысының балалары жастар арасында Исаханов Ақжол, Қанжығалайдар, Смайылхан Ибрагим және Кудин Дмитрий деген өзіміздің үміт атып отырған спортшыларымыздар, Алла қаласа соларға енді финалға шығып, жүлделі орынға ие болады деп сондай жоспар құрып отырмын. Бұл жарыс ертең мәресіне жетеді. Оның қорытындысы бойынша еліміздің жаңа құрама командасы жасақталатын болады. Олар Атырауда әлемнің ең үздік спортшыларымен бақ сынасады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.